Барлықтарыңызға сәлем, достар! Сіздермен бірге мен, Сұңқар. Бүгін біз не жасырғыларыңыз келеді деген нені видео түсіремін. Короче, былай, бұл не жа бір інілеріңізден бір Clash of Clans сияқты ойындар, енді ол бұзып тастайды ғой. Осыларды осыны тығып тастау үшін кейбір адамдарда мынандай үш точка болады, кейбіреуінде болмайды. Осыған кіресіздер, мында үш точкаға кіресіздер, сосын «Скрыть приложение» ге кіресіздер. Сосын қайсы ойынды өшіргілеріңіз келіп тұрады, өшірмейсіздер, тығып тастағыңыз келіп тұрады. Мен Clash of Clans тығып тастаймын. Готов. Ал енді қайтадан осыны алғыңыз келсе, «Показать скрытые прили» дегенді басасыз. Сосын мында мынаны Clash of Clans. Достар, мой Анджеланы мен не істемеймін, мен ойнамаймын. Бұл жай ғана бір қарындасымдікі ғой, оны да тығып тастадым. Ал міне, Clash of Clans, иә, міне, осылай заттарды тығып тастауға болады экрандағы. Сендермен болған мен, Сұңқар. Лайк басыңдар, комментарий жазыңдар. Сау болыңдар.